Эй, ассалаумағалейкум, достар! Қалайсыңдар? Сендермен бірге бұл мен, мистер Жан, достар. Иә, достар, бүгін біздер Роблокста Укради Брейнротты жалғастыратын боламыз, достар. Видео қосылмай жатып, арнаға тіркеліп, видеоға лайк басып кетеміз. Смело басамыз, достар. Ал енді біз жалғастыратын боламыз. Ойбай, менің басым ашылып кетті ғой, ё-моё. Давайте, достар, бәріміз подписаться деген кнопканы ұмытпаймыз. Так, мына жаққа подписчиктерге кір дедім мен деген, ё-моё. Так, мынадан ақшаларымызды алайық. Бізде 17 миллион жиналған, достар, ойлаңыздаршы. Так, мына жақта менің түсінуім, у футбол мистер дегенді осылай чуть-чуть қалып еді, ё-моё, достар. Мәссаған, мынау деген, мәссаған, мен деген, короче айтқанда, мен деген мүсінге айналдырып тастады. Қашамыз, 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 ё-моё, достар. Давайте смело лайктарыңды басыңдар. Так, мына жақта мен базамның ашылуы тек 28 секундтан кейін болады екен. Мына жақта не бар, достар, айтыңыздаршы. Так, маған, достар, менде мынандай сұрақ бар: осындай мықты заттарды қалай алады, қай жерден алады, достар? Мен соны түсінбей өткен болатынмын. Так, мына жақта Яндекс деген бар екен. Яндексте не сатылады жалпы? Лирили ларила дейді, ойбай, неғыл дейді. Так, мына алдында бір подписчик айтты, достар, кішкене аттарын жатта деп. Иә, достар, аттарын жаттау керек енді, қартайдық қой біз деген. Так, мистер Жансерік питомец берем дейді. Қандай питомец, айналайын, айта ғой. Так, қайсы, қандай питомец бересің? Ей, питомецтің қайсысын бересің, қайсы? Так, біз кірейік. Хоп, о, ойбай, мынау жынды питомецтер бар ғой мынада. Мынаны бере аласың ба, а? Мынаны алсам қалай, а? Мынаны алсам қалай бола ма? Мынаны алсам, мынаны алсам бола ма? Аха, рахмет, сау бол. Ей, йо, достар, бізге неге подписчик жынды питомец берген болатын? Мынандай бегемот берді, короче айтқанда. Ё-моё, достар, мына қараңыздаршы, кәдімгідей от души деп жазып бұл братчикаға. Йо, ойбай, от души емес, құрсын, от души дейді, короче айтқанда. Ё-моё, конечно, видео, видео, ё-моё. Так, тұр, видео дейік, иә, видео, видео ма деп қалыпты. Так, видео дейік, короче айтқанда. Мінекей, достар, футбол мистер деген бала бізге күшті питомец берген болатын. Өте көп рахмет саған, короче айтқанда. Мә, мыналарды алып алайық тез, тез, достар, қараңыздаршы, жынды ғой, ой, достар, мына қараңдар, жынды заттар бар енді бізде. Енді, достар, короче, біз дамыдық қой. Мына жаққа кірген адамды оңдырмаймын, достар, қараңыздар, көрдіңдер ғой, ё-моё, жынды заттар бар. Мынау не зат мынау? Короче, мына мынаумен не істейміз біз, а? Достар, давайте айтып кетіңіздерші, мынаумен не істеуге болады? Так, достар, короче айтқанда, бізге өте өте керемет Роблокстың заттары керек болып тұр. Мына жақта тралалеро траляля бар екен. Короче, мынада не істейді екен, көрейікші, достар. Так, не мынау? Че то радужная машина дейді. Мынаны не істейміз, қалай? Бұл 30 сбор дейді. А, сбор екен ғой мынау да. Мына жақта, короче, видео ма деді, иә дедім. Мына жақта, короче, ловушканың қайтадан біреуін алуға болады екен. Хоп, ей, қайсысы мен ұрып кеткен? Ё-моё, ей, мына жаққа жабысып қалғанмын ше. Айбай, достар, мына жаққа жабысып қалдық. Респаун жасайық, тез, тез, тез. Ё-моё, мен базам ашылып кеткен. Ё-моё, достар, базам ашылып кеткен, базам ашылып кеткен. Хоп, базаны жауып тастаймыз. Ё-моё, достар, ешқайсысы ұрламаған әйтеуір айтқандай. Мәссаған, мына қайсысы жаңа біреу беріп еді ғой подписчикім? Мына бегамотты берді, достар, көрдіңдер ғой, подписчиктер, өте өте керемет, өте өте дерзкий. Сосын мына шеф шабра краб дегенде берген болатын. Және берем дейді. А, орында орын босата берейін мен және беретін болсаң. Так, мына қайсысын босатамыз? 25 мың, мына 10 мыңнан босатайық. Оп, 10 мыңды босатып жіберейік қазір. Оп, е, мұны мен ұрлайын деп тұр ма? Ё-моё, мынау кім вообще? Мәссаған, мынау кім, ей? Мынау кім, ей? 24 секунд бар екен. Так, футбол мистерден қайсыдан біреуін алуымыз керек, достар? Короче, қайсысын аламыз? Футбол мистер, ё-моё, футбол мистерді 300 мыңдығын аламыз да или қайсысын аламыз? Мәссаған, бізде ұят деген қайда? Ұят деген жоқ қой, о, достар. Так, Фрейда, Фрида Камеро Буфу Фарделло дегенді алатын боламыз, достар, қараңыздаршы. Е, бола ма, бола ма, футбол мистер? Ё-моё, ертең ұят болып қалмасын тағы. О, анау түсті ма? Қоп, қоп, анау түсті, достар, қараңыздар. Құрай бар, ё-моё, сен мықты шығарсың, мә, құры бар, ё-моё, қайсар титан дейді. А, достар, бұл қайсар титан болса, біздің подписчик қой, ё-моё, без обид, короче айтқанда. Так, достар, давайте ұрлыққа түспейміз ешқашан. Ты видеоға лайкта басып, подписаться деген кнопканы басып жіберейік, достар. 2000-ға аз қалыпты. Так, мына жақта, мә, мынаны ұрлап кетеміз. Ойбай. Мында ұрлайтын зат та жоқ қой. Мына бейшарада құрыш бар. Ё-моё, ұрлайтын затың да жоқ. Не істеп жүрсің, а? Ё-моё, так, ұрлайтын зат та жоқ екен. Короче айтқанда, біреулерін енді боттарскийлерін босату керек, достар. Мына жақта мынаны босатайық. Хоп, 25 мыңдықта босатайық. Одан кейін қайсысы, 25 мыңдықтан қайсысы мықтырақ? Ё-моё, мә, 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 ё, достар, ана үйшігінде жіберіп жібергенсің ғой. Короче, хоп, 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 мына жаққа. О, достар, көрдіңдер ғой, мәссаған, мә, орангутини бусинин алды. Короче айтқанда, хоп, хоп, хоп. Ағай, достар, ё-моё, кіріп кету керек екен. Ей, менің затымды алып бара жатыр. Ё-моё, достар, менің затымды алып бара жатыр. Мәссаған, достар, менің затымды алып бара жатыр. Неге? Ё, ей, құрың бар. Ё, достар, менің затымды алып бара жатыр ғой, қуады екен ғой. Ё-моё, так, тұра тұр. Мына жақта, короче, қайсысы жаңа менің затымды алып кеткен? Ё-моё, буфо фардиоламды қайсысы алып кеткен? Мәссаған, достар, қуады екен ғой. Мә, шек бас. Хоп, хоп, мынанікін алып кетеміз, ұят жоқ қой бізде. Хоп, хоп, хоп. Ё, достар, қараңыздаршы, қатты, қатты. Ё-моё, достар, ей, менің затым. Мәссаған, буфо фардиоламды қайсысы алып кеткен, достар? Жаңа бой жүзім бір болып кетті ау деймін да. Ё-моё, қайсысы алып кетсе де, оңбаған біреу екен. Ё-моё, достар, қай жақта екен менің затым? Так, және бері, короче айтқанда, буфо фар мынаны алып кетті, достар. Так, е, міне, ортасында тұрғанды алып кетті ау деймін да. Ё-моё, достар, қайсысын алып кетсе де. Е, қайтарды ма? А, қайтарған сияқты ғой, достар. Ё-моё, қайтарыпты ғой. Менің затымды ешкім алмаған пока что. Так, мына жақта мынаның заты ашылғанын күтіп отырмын мен қазірше. Е, маған бере салшы, бауырым, маған бере салшы. Ё-моё, маған, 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 маған берші. Ё-моё, жақсы. Так, достар, маған баг па, бірдеңе айтып кетіңіздерші. Ё-моё, болмаса болмайды, достар. Так, баг керек бізге деген, жынды баг. Мистер Жансерік. Ей, достар, менің двойнигім кірді. Ё-моё, мистер Жансерік дейді. Мәссаған, мистер Жансерік деп әдемісінен қойып тұр бұл да. Ё-моё, достар, қараңыздар, анада ештеңе жоқ қой. Ё-моё, новый бастап жатқандарға өте керемет способ десек те болады. Так, мына жақта бізде ақшаны тауып тұр барлық заттарымыз, өте көп рахмет. Ойбай, блокировка қояйық, құрсын, қазір ұрлап кетер. Так, мынаған кіріп шығып жүр әйтеуір адамдар, білмейміз. Ай, мына балерина капучино ми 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 дегенді алу керек. Короче, так, мына друзьясына, мынаны друзья тастап көрейікші. Кімнің заты мынау? Так, фан фан зутов дейді. Короче, оған друзья тастап көрейік. Енді қабылдай ма, көреміз. Короче, друзья тастаса, алып кетеді. Ей, ей, ай, ё-моё, достар, балерина капучино ми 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 дегенді алу керек еді бізге. Так, мына кіре аламын ба? Ойбай, кіре алмаймын да, кіре алмаймын да. Короче, ештеңе болмайды. Мына жақта, короче, респаун басайық. Балерина капучино дейді. Мына жақта, короче, маған, достар, қараңыздаршы, бір жынды база керек болып тұр. Вот база, короче, ашық тұру керек. Мистер Жансерік алайын дейді. Құрой не, маған айта ма, қашан шығады видео дейді. Короче, бүгін, жалпы бүгін шығады ғой. Мәссаған, маған менің дауысым сказал. Көреміз, көреміз, көреміз. Менде атым мистер Жансерік дейді. Мә, мистер Жансерік дейді. Базар жоқ, базар жоқ. Өте мистер Жансерік па, қалай сонда? Так, достар, бізде, короче айтқанда, Қайсар Титанның заты ашық екен. Қайсар Титан, сен беруге желанияң жоқ па? Беремін десең, жалпы аламын енді мен деген, алуға болады жалпы. Ей, бересің ба, бермейсің ба, жалпы айтшы. Ё-моё, короче айтқанда, достар, бізге подписчиктер бергісі келмей тұр ау деймін, қимай тұр ма, бірдеңе. Әрине, достар, мынаны бере салу деген қиын ғой жалпы. Тек қай жақтан алады 1 миллиондарды, қай жақтан алады, соны жазып кетіңдерші. Қай жақтан? Так, достар, короче айтқанда, біз ойынды әрі қарай жалғастыратын боламыз. Мына жақта подписчиктер мына жерде тұр екен. Енді білмеймін, алдында берем дегендер бере ма, бермей ма, білмейміз енді. Иә дейікші. Ё-моё, достар, мен өз Роблоксқа, достар, видео түсіретін кезде кіретін адамды, бірақ сонда да сұрай береді: видео ма, видео ма деп. Мен, достар, әшейін басқа уақыттарда кірмеймін. Так, мына кіре береді, достар, қараңыздаршы. Ұрып тастайық мыналарды. Хоп, хоп, хоп. Достар, мен көңіл күйім түсіп отыр, қараңыздаршы, достар. Мәссаған, менің затымды ұрлап отыр. Ей, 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 мынаны қараңдаршы, достар, болмайды ғой ондай. Ё-моё, кет бар, ё, мына братишка. Ё-моё, сен мықты шығарсың. Ё-моё, достар, қашын, қараңыздаршы. Ей, кете ғой бар, жақсы. Ё-моё, братишка, ты чё? Ё-моё. Так, тез, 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 қай жақта, қай жақта, братишка, мына братишка? Ё-моё, достар, қуат екен ғой. Олай болмайды, достар. Самурай, Самурай Кадрикс фанат дейді оған. Так, давайте шығып кетейікші. Ё-моё, мына вообще, достар, осындай кезде осындай фанаттармен ойнағың келмей қалады, әрине. Бір фанаттар болады кәдімгі дым жақсы, достар, да. Короче, мынау неғып шықпай жатыр? Самурай шықшы дейікші. Короче айтқанда, самурай, самурай. Короче, достар, бізде деген мына жақта самурайға шық дедім, шықты. Осыдан кейін мистер Жансерік үш ат берейін ба дейді. Үш ат несі? Ё-моё, қайсысы жазған? Реал Мадрид дейді бізде. Ок дейін, короче айтқанда, ок дейміз, достар. Хоп, ок дейміз. Мына жақта, ё-моё, достар, мен клавиатурам қуып кетті, ё-моё. Так, мына жақта не қыл дейді? Ой, ё-моё, мына клавиатураны қарашы. Так, клавиатураңды ұрайын. Ё-моё, мына жақта деген мына жақта cancel ді ұрамыз. Вот, зат берейін ба дейді. Иә, ё-моё. Так, достар, короче, мынаны маған беруге болатын, осыны алатын боламыз. Қараңыздаршы, достар, ё-моё, мынаны аламыз, үйге апару керек. Тез, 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 достар, қараңыздаршы. Так, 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 тез, тез апарамыз, апарамыз. Ё-моё, достар, қараңыздаршы, өте, өте кереметін алған болатынбыз. Енді білмеймін, мәссаған, мына жақта деген, қараңыздаршы, достар, бізге подписчик мә 7 миллион түрін берген болатын, достар. Мәссаған, достар, тойти лайктарыңды басыңдар. 7 миллиондық Брайан бұл год дейді, достар. Құдай брайнроты дейді, бірақ енді құдай деп айту қате, достар. Сондықтан бұны мықты брайнрот деп атай берейік. Короче айтқанда, рахмет от души деп жазамыз подписчикке. От души дейік, короче айтқанда. Короче, достар, мына жерде мен түсінбей жатқаным жағдан бері қалай алу дегендей ғой. Короче айтқанда, достар, да, мына жақтан, мәссаған, біздің деген клавиатурамыз кетіп қалды. Мына жақта, короче, иксті басайық. Хоп, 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 мен саған 18 секунд дейді. 18 секундтан кейін ашылатын болады. Подписчиктерге айтқан болатынмын, WhatsApp группа бар. WhatsApp группаға кірмесек, кіріп кетейік, достар. Давайте, мистер Жансерік кірдім деп жаза, бірақ видеоға түсейінші дейді. Мә, міне, міне, түсесің, міне. Ей, Реал Мадрид, қалайсың, Реал Мадрид дейді. Реал Мадридсіздер ма, достар, барсыздар ма? Давайте комментарийға жазып кетеміз, қайсы Реал Мадрид. Ё-моё, мынау біздің затымызды алайын деп тұр ма? Сабури Катрикс фанат. Давайте алмаймыз, ё-моё. Достар, қараңыздаршы, мына жақта, мына жақта, мына жақта кім? База футбол мистер дейді. Короче, база футбол мистер, сенікінен алайын десем, жалко болып тұр. Ё-моё, бұл да подписчик біздің. Мына жақта не істейін, ала берейін ба? Ё-моё, давай, давай, алсам, қайсысын алайын? Мынаны алайын ба, мынау ма, қайсысын алайын? Қайсысы, қайсысы дейік? Короче, достар, қайсысы, қайсысы деп жаздық. Қайсысы деп жазған болатынбыз мистер футболға. Короче айтқанда, мынаны ала берейін ба? Короче, көрейікші. Хоп, хоп, хоп. А, ойбай, онда мынаны орнына қояйық. Шеф краб. Ой, ё-моё, достар, қайсысын алатын болдық? Мынаны аламыз онда. Мынаны алсақ, алайық, достар. Короче, давайте мынаны алсақ, алайық, достар. Мәссаған, қараңыздаршы, достар, жынды, жынды заттар беріп жатыр подписчиктер бізге. Мә, менің базам ашылып қалмаса болды, достар. Қараңыздаршы, ашылды, ашылды. Ё-моё, тез, тез бару керек. Хоп, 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 мынаны жабамыз, короче айтқанда. Так, достар, қараңыздаршы, бізде өте, өте обзор жасап кетейік. Мына жақта шеф крабра кадабра дейді. Короче, ол бізде мына жақта 150 мың беріп отырады 600 секундында. Короче, 600 секунд, миллисекундта қалай болып кетті? Одан кейін бізде легендарный дейді, 35 мың күш дейді, 35 мың ақша, короче айтқанда, доллар. Мына жақта Брайнрут Гуд дейді, Гифафа Келестре дейді. Короче, бұл 7,5 миллион дейді. Ал мына жақта үш Фриго Камело Буфо Фардело деген ба. Сосын Тоя Стерино дейді, 450 мың дейді. Бегамот, короче, бұл балерина капучино 100 мың, легендарный 250 мың, мынау 35 мың. Короче айтқанда, мынау 250 ақша ма тек? А, ей, мынау неғып жүр менің затымда? Так, мына кейін, одан кейін 150 мың. Короче, осындай, достар. Видео ұнаса, видеоға лайк басамыз, арна тіркелмеген болсаңдар, тіркелеміз. Видео өте қызықты болды деген ойдамын. Ал енді саламатты болыңыздар. Видео ұнаса, арнаға тіркеліп, видеоға лайк басып, комментарияны толтырамыз, достар. Менің арманым, достар, қазірше 2000 подписчикке жету. 2000 подписчикке жетеміз деген ойдамын. Давайте бәріміз жетіріп тастайық. Бәріміз подписаться деген кнопканы басып, достарымызға таратамыз. Пока, пока, чао.